Баршаңызға сәлем достар, каналға қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен тез әрі оңай жасалатын, миксерді қажет етпейтін, өте дәмді қойытылған сүт қосылып жасалатын пирогтың рецептісімен бөлісемін. Видеоны соңына дейін көріп, сіздер де міндетті түрде жасап көріңіздер. Ең алдымен шұңғыл құрғақ таза ыдысымызға 3 жұмыртқамызды салып, венчиктің көмегімен жақсылап араластырып аламыз. Жұмыртқамыз бір келгі араласқаннан кейін үстінен бір банкі осындай қойытылған сүт қосамыз. Яғни бір банкының ішінде 380 грамм болады. Қойытылған сүтімізді қосып, бір келгі болғанша тағы да араластырып жібереміз. Кейін ерітілген сары майымызды қосып, тағы да бір араластырамыз. Барлық қажетті заттардың мөлшерін видео астына описание бөліміне жазып кетемін. Електен өткізілген ұнымызды және де бір шай қасы қопсытқышымызды қосып, бір келкі масса болғанша түйіршіктерін қалдырмай жақсылап осылай венчиктің көмегімен араластырып аламыз. Осындай бір келкі түйіршіксіз масса болғаннан кейін осындай лопатканың көмегімен шет-шетін жинап, араластырып массамызды дайындаймыз. Міне осымен біздің массамыз дайын, қоюлығы осындай болуы қажет. Енді 24-22 диаметрлік формамызға астына пергамент қағазын төсеп, осы массамызды құямыз. Және де үстін бір келкі етіп осылай тегістейміз. Пирогымызды алдын ала қызып тұрған 160-170 градуста шамамен 30-35 минут аралығында пісіріп аламыз. Міне осылай пісіп шығады. Піскеннен кейін осындай ағаш таяқшаның көмегімен піскендігін тексеріп аламыз. Осымен біздің тез жасалатын әрі дәмді пирогымыз дайын. Сіздер де жасап көріңіздер. Ұнаса каналыма тіркеліп, лайк басып, достарыңызбен бөлісе отырыңыздар. Назарларыңызға рахмет.